Ақмола облысында көктемгі егінге тұқым тапшы. Мамандардың айтуынша, бұған былтыр ауа райының қолайсыз болған себеп. Салдарынан астық жылдағыдан аз жиналып, қамбадағы бидайдың тең жартысынан астамы бүлініп, қарайып кеткен. Енді шаруалар жерге себетін дән таба алмай қаламыз ба деп алаңдап отыр. Қазір өңірде 70 мың тоннадай тұқым тапшы. Кейбір дихандар оны елдің түкпір-түкпірінен тасымалдаса, қалғандары азық-түлік корпорациясымен келісімшартқа отырып жатыр. Ал сала мамандары мәселені көктемгі егіс басталғанға дейін шешеміз деп отыр. 466 мың тұқым бар. Ол 87% құрайды. Қалған 70 мың тоннасын іздестіріп жатырмыз. Біздің тұқым сататын қазақстанымыз бар. Соларда 30 мың тонна тұқым тұр. Және де азық-түлік корпорациясында 147 мың тонна тұқым тұр. Соны қазір шаруашылықтар арыздарын беріп, заявкаларын беріп, сол келісімшартқа отырып отырған жағдай бар.